Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дара және күрделі сан есім. Сабақтың мақсаты дара және күрделі зат есім, сын есім, сан есім жетістікті анықтау. Мұғалімнің көмегімен мәтіннің тақырыбы мен негізгі ойды анықтау. Сан есім дара және күрделі болып екіге бөлінеді. Дара сан есім бір сөзден құралады. Мысалы, 10, 3, 4. Күрделі сан есім екі немесе одан да көп сөзден құралады. Күрделі сан есім есімдерінің құрамындағы сөздер бөлек-бөлек жазылады. Мысалы, 19, 100, 12. Ендеше балалар, осы тақырып бойынша жаттығулар орындайық. 42-ші жаттығуға қарайық. Екі бағандағы сан есімдерді салыстыр. Тапсырма: әр бағандағы сан есімдері неше сөзден құралған, олардың құрамына қарап, өзің қорытынды жаса. Дискриптор: екі бағандағы сан есімдерді салыстырады, әр бағандағы сан есімдер неше сөзден құралған анықтайды, сөздердің құрамына қарап, өздері қорытынды жасайды. Келесі жаттығу 43-ші жаттығу. Мақалды жадқа жаз. Білгеннің 19, білмегенің 99. Тапсырма: сан есімдердің астын сыз, мақалдың мағынасын түсіндір. Дискриптор: мақалды жадқа жазады, сан есімдердің астын сызады, мақалдың мағынасын түсіндіреді. Балалар, 44-ші жаттығуға қарайық. Мәтінді мұқият тыңда. Балалар демалыс күні тауға бармақшы болды. Серуенге шығуға дайындалады. Сол сәтте оларға хабарлама келеді. Оны оқыған балалар тауға шығуды кейінге қалдырады. Қандай хабарлама келді деп ойлайсың? Дискриптор: берілген тапсырманың бағыты бойынша бір-бірімен сұхбаттасады, бір-бірін сұхбаттасуын топ басшылары қадағалап бағалайды. Оқушылар қандай хабарлама келгенін анықтайды, айтады. Бірін-бірін тыңдап, толықтырады. 45-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, өлеңді көшіріп жаз. Дискриптор: берілген сөздерді оқиды, көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, көшіріп жазады. Бір-бірін тыңдап, толықтырады. Балалар, үйге тапсырма жазып алайық. 46-ші жаттығу. Сау болыңыздар.